Әскери қызметке баратын әрбір азаматтың жасы енді 42-ден емес, 32-ден аспау керек. Осылайша осы саладағы еңбек өтілі жоғары мамандардың жас санаты 45-ден 37-ге дейін қысқартылды. Бұл туралы бүгін Қорғаныс министрлігінің кадр жөніндегі департамент басшысы Қайрат Көппаев хабарлады. Оның айтуынша, бұл өзгеріс офицерлік құрамдағы жоғары білікті қызметкерлердің жеткілікті болуына байланысты қабылданып отыр. Ал отандық мамандарды шет елдердегі бітімгерлік операцияларға қатыстыру нормалары қаз қалпында сақталды. Бүгінде 11 офицер халықаралық миссияларға қатысып, еліміздің қарулы күштері қатарына оралды. Еске салайық, күні кеше елбасы Нұрсұлтан Назарбаев әскери қызмет туралы ережеге өзгертулер мен толықтырулар енгізу жөніндегі жарлыққа қол қойған болатын. Каждые 5 лет военнослужащий подлежит ротации. Енді әскери қызметкер әр 5 жылда міндетті ротация арқылаусып отырады. Бұрын қызмет ету мерзімі 5 жылдан асып кеткен жағдайлар жиі орын алатын. Бұдан былай осы мәселені қатаң бақылау қаламыз. Қамқорлығында мүмкіндігі шектеулі баласы мен қарт атанасы бар мамандар ғана қызметін жалғастыра беруге құқылы. Қалған өзгертулер мен толықтырулар редакциялық сипатқа ие.